Сәлеметсіздер ме, 8-ші сынып оқушылары, каналыма қош келдіңіздер. Каналға тіркелуді ұмытпаңыздар. Бүгінгі видеода 20-шы ғасырдың басында әлем бөлімі бойынша жиынтық бағалау тапсырмасын талдайтын боламын. Видеоны көрмес бұрын каналға тіркеліп кетіңіздер. Тақырыбы: 20-шы ғасырдың басындағы әлем бейнесі қалай болды? 20-шы ғасырдың бірінші жартысындағы қандай ғылыми ашулар мен жаңа технологиялар ерекше маңызды болды? Оқу мақсаты 20-шы ғасырдың басына қарай әлемнің аумақтық бөлінуіне және мемлекеттердің саяси құрылымын сипаттау. Бағалау критерийі: әлемнің аумақтық бөлінуі мен мемлекеттердің саяси құрылымын сипаттама бересіздер. Индустриалды қоғамды сипаттауда модернизация ұғымын қолданасыздар. Ойлау дағдыларының деңгейі қолдану, орындалу уақыты 20 минут. Бірінші тапсырмаға тоқталайық. Бізде бірінші тапсырмада карта берген, яғни картада 20-шы ғасырдың басында отарлаушы мемлекеттердің үшеуін белгілеңіз. Осы мемлекеттердің отары болған мемлекеттер белгілеңіздер, яғни үш отары мемлекетті табатын боламыз картадан. Жалпы отарлау саясатты өтқанымыз қоныстану, жергілікті халықты туралатып қанаумен жүргізілетін күшті державаның артта қалған ел мен халыққа аумақтық бақылау орнату саясаты және іс әрекеті. Батыс Еуропалық отарлау саясаты өзінің қалыптасу кезеңінде әлемдік экономиканың аса күшті даму тетігіне айналды. Өйткені олар елдер, метрополияларды капиталдың жинақталуына және олардың тауарларын өткізуге қолайлы нарық туғызды. Сіздер осы картаға қарап отырып, отарлаушы үш мемлекетті табатын боласыздар. Біздің негізгі отарлаушы елдер бұлар: Ұлыбритания, Испания, Франция, Ресей, Германия, ақш, Бельгия, Италия, Жапония болады. Отарлаушы мемлекеттер Ұлыбритания, яғни Ұлыбритания отары болған мемлекеттерге Ұлыбритания әлемнің аса ірі орталық державасы бола тұра Үндістанға, Африкаға, Австралияға және де Жаңа Зеландияға үстемдік етті. Екінші мемлекетіміз Франция. Франция отары болған мемлекетте бұл Африка мен Үнді Қытай. Үшінші мемлекетіміз Жапония. Жапония отары болған мемлекеттер Манчжурияны, Кореяны, Қытайды және де оңтүстік шығыс Азияны отарлады. Кейбір мұғалімдеріміз картаға белгілетеді осы отар мемлекеттері, кей мұғалімдеріміз жазбаша түрде жазғызады. Енді сіздерге мұғалімдеріңіз қалай береді картаға белгілегенсеңдер, өздеріңіз мына картаны төменгі жағына қойып қоямын. Осы дүниежүзінің картасының ішінен жаңағы отарлаушы мемлекеттер тауып картаға белгілесеңіз болады. Түрлі түсті карандашпен белгілеп, әдемілеп тапсырма орындап берсеңіздер болады. Бізде бұл бірінші тапсырма бойынша. Ары қарай екінші тапсырмаға тоқталайық. Бізде екінші тапсырмамызда төрт термин берген, яғни бұл төрт терминде бірінші бізде модернизация, яғни модернизация дегеніміз не, соған тоқталып өтейік. Французы жаңғырту, яғни артта қалған елдердің алдыңғы қатардағы елдердің деңгейіне жетуге бағытталған мемлекеттің саясаты болып табылады. Екінші, жеке кәсіпкер азаматтардың өз атынан мүліктік жауапкершілігі негізделе отырып жүзеге асыратын дербес бастамалық қызметі. Жеке кәсіпкер әдетте кәсіпорынды өзінің меншіктік капиталымен қаржыландырады, барлық тәуелділікті өзінің мойнына алады және де осы қызметке байланысты өзінің міндеттемелері бойынша барлық мүлікпен жауап береді. Жеке кәсіпкерлік жалтамалы еңбекті пайдаланып, не пайдаланбай жүзеге асырылады. Сонымен қатар заң актілерімен шектелмеген шаруашылық қызметінің барлық түрінде жүргізеді. Үшінші термин сөзіміз жаралыстану ғылымындағы революция. Жалпы жаралыстану революция бұл 20-шы ғасырдың басындағы қоғамдық дамуға ғылым мен техниканың ықпалы зор болды. Ғылымдағы жетекші орында Батыс Еуропа елдері, соның ішінде Англия, Германия және Франция болды. Ағылшын физигі Джон атомның құрамына кіретін алғашқы қарапайым бөлшек электронды ашқан болатын. Осыған дейін атом материяның бөлінбейтін ең кіші бөлігі саналып келсе, енді оның өзі де өте кішкене ұсақ бөлшектердің тұратындығы белгілі болды. Беккерел, Пьер, Мариам, Кюридің радиоактивтіктің әсерінің зерттеу кейбір элементтердің өзінің энергия шығаратындығын байқады. Төртінші термин сөзіміз Форд. Яғни
Форд автокөлігінің шығарылуы да бізде. Таланты американдық механик, кейін ірі өнеркәсіп иесіне алған іскер. Форд автомобилінің бірінші түрін құрастырып, сынақта өткізді. Ол атақты Форд моделіне айналған желілік өндірісті 1908 жылы іске қосылды. Бұл осы Америка халқындағы ең арзан көлік болды. Себебі халыққа қол жетімді бағада сатып, өзінің экономикасын көтерді. Оқушылар, бүгінгі біздің жиындық тапсырмамыз осымен аяқталды. Екі тапсырма сіздерге, барлығы 10 ұпай. Егер де сіздерге пайдалы болса, осы видеоны достарыңызбен, сыныптастарыңызбен бөлісіңіздер. Келесі видеода екінші жиын қысылады. Сау болыңыздар.